балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Султан! Бәрі түсіне аламыз әлі. Еркебұлан, сенің шаруаң менімен, жібер қызды. Султан! Таста ана тапаншаң. Сен мына қызды керектеп тұрсың ба, а? Thank you.
ауруханаға алып баруымыз керек. Көлікті от алдыр, тез. Еркеш, біз неге әлі ұйықтамай жатырмыз? Жасырынбақ ойнауға тым кеш қой. Ұйықтау керек. Шынымды айтсам, мен қатты шаршап кеттім. Ойнауға шамам жоқ. Орныңа жатшы, балам. Еркеш, балам. Балам. Балам, қайдасың? Еркеш. Құрыншы жер сияқты еді. Атыш жабыс қайдан шықты. Не болған айтпер олазың ба?
Ештеңе де болған жоқ. Есің кім өзі? Не қыласың оны? Қалай не қыласың? Мен учаскелік полиция қызметкерім. Жомарт. Толық аты жөн. Дулатов Жомарт. Әкеңіздің аты? Әкем жоқ. Дулатов Жомарт. Не болған бәрін айтып берген дұрыс. Жылдамдатқаның өзіңе жақсы. Айтатын ештеңе жоқ. Құжаттарың қайда? Көлікте. Сіз оның кім боласыз? Мен ба? Оны келген сіз емес пе? Мен оны танымаймын. Жолдан тауып алдым. Түсінікті. Қанға жоғалған. Аман алып қала алмадық. Не? Өліп қалды ма? Өлмеген деші. Бұл қалай емес қой. Донорда, плазмада қанда жоқ. Ауылдық жер. Жомарт, оқиған мән жайын анықтағанша, мен үйіріңе тура келеді. Үйіне хабар беру керек. Құжаттар бар ма қызым? Жолға шыққан адамның құжаттары өзімен бірге болушы еді ғой. Енді алып келсейші. Жомарт, жүріңіз. Қан тоқтаған сияқты. Қайдағы? Керісінше ағып кеткен шығар. Есің дұрыс па? Қалай бітеді? Кәне, көрейінші. Жолың болған сияқты. Не болыпты? Жай ғана тұрдық қой. Қайдағы тұрдық? Мен жұмысқа жарамайтын шығар. Маған тыныштық керек. Қан. Не? Енді мен мал баға алмайтын шығармын. Не айтып отырсың? Өлгім келмейді, Райхан. Қайда бұрылам? Солға қарай бұрыл. Солай жақын. Сонда мейірім кісің, Райхан. Алпағай, сен өмір сүруім керек. Әрине өмір сүруім керек. Мен әлі қақпаны бітірмедім. Дұрыс айтасын. Өй, бүгін өз бәріне не болған? Сізге не болды? Ола қада кіріп кетті. Не? Қада кіріп кетті деймін. Ал тұрдыңыз. Қоршы да отырады. Күтетіңіз. Кім бар? Ешкім жоқ сияқты. Иә. Санжар, ана құраны қараш. Жүр соның. Не істейміз. Сұнамайды.
Мені кіде ұстамайды. Бағана жолда келе жатқанды ұстап тұрған. Сол жақты көру керек. Көзем, мұнда Султанда болған сияқты. Сонда сен неден келіп тұр? Білмеймін. Бірақ оның Берке болған қазалам жүрген түрінен көріп тұр. Бәрі де мүмкін. Сонда мен. Көзем, саған не өзім? Бәрі мен кесірімде. Неге? Бәріне мен кінәлімін. Түсінбедім қалай. Мен өз таңдауымды жасай алмадым. Бұл жерде сенің түк қатысың жоқ, көзем. Жүр кеттік. Ал қане? Жас, не болды? Қалай болды? Қайтан таптың? Тағы да басқасын? Сен ойланба. Сен не болды, жас? Сен іштен түсінбейсің. Нені? Түсінбеймін. Мен жазғанмен сен бәрібір іштен түсінбейсің. Оны танитын ба едің? Ешкім танымаймын. Жомарт, бетіңе көгергендер қайдан пайда болды? Соны айтшы. Киімің қан. Сен өз жұмысын жаса, мен өз жұмысын жасай. Дәрем. Ал, кісі өліміне күдікті азамат БМВ маркалы қара джиппен қашып кетті. Барлық бөлімшелерге бағдар беру керек. Көлік номері. Алғай болса. Қалай дәті барады? Соларды құш. Балтабайдың денсаулығына қауіп жоқ шығар. Ойымдама. Жарасы терең емес, жолы болған. Саған кету керек. Қазір полиция келеді. Таң атқанша бір жерде тығыла тұр. Таңертең жүріп кет. Жақсы. Абай болшы. Ағаңның есі ауысқан сияқты. Тұра тұр. Мә, ұста. Жоқ, керек емес. Өзіңізге қажет болар. Маған да керек емес. Бұл сенің ақшың. Қалай менен? Сені тауып алғанда қалтыңда болған. Фермада тағы бар. Ол ағаңның сенің үш жерді тұқып отырған үшін берген ақшасы. Шаруаларыңды бітірген соң келіп алып кетерсің. Рахмет, Райхан. Аман болыңыз. Жолың болсын. А! Сен істедің.
Әй, Райхан, сендер кімді ақымақ қылып жүрсіңдер? Қайда қақады? Ананың ішінен оғалып шыққан ғой. Жәке, ешкім білмей ақ қойсыншы. Менің ондай шаруам жоқ. Қазір ана ауылдық учаске полиция келеді, өзің сөйлес. Әне? Е, не болып кетті өзі мына жақта? Қызды алып келген жігіт болғаш кетті. Қара жеп мешіп келмеді ма? Райхан, тоқта. Қайда барасың? Мен сені жақсы білемін. Сен түк те білмейсің, түсіндің ба? Е, қайтеді мына, е, әбден құтырып біттіңдер ғой сендер. Кезек-кезек анау ана жақта, мынау мына жақта. Е, әбден немене басымызға шығатын болды ғой. Алматыға, қанша сұрасаңыз да берем. Рахмет. Ойымды айтын ештеңе жоқ, Райхан. Тепсе темір үзетінде жігітсің. Менің жүрегім нәзік. Сенен сұраса, ештеңе білмеймін деп айт. Нені? Тоқта, түсініктеме жазасын. Жазбаймын, керек болса өзің жаз. Райхан, адамдар не айтса соны айтсын. Бірақ мен сенен қорықпаймын. Күш, күлкімді келтірмей. Батабай, жүр, үйге қайтайық. Не үшін тоқтатты ке мыналар іштенке бұзбаған сияқты едік. Шол патруль полициясы лейтенанты айтпай, құжаттарыңызды көрсетіңіздер. Не үшін тоқтаттың? Не? Бізді не үшін тоқтаттың дейін? Не, өзіңді ақылдымын деп тұрсың ба? Саған қарағанда заң жақсы білем. Шол іш шара болып жатыр бізде, сол үшін тоқтаттың. Құжаттарың қайда? Бағдарың қандай? Бағдарыңды көрсет. Бағдарымды көрсетуге міндетті емес. Онда біз жүреміз. Әлде қажетті жерге телефон шалайын ба? Жоқ, жүре беріңіздер. Тоқтай тұрыңыздар. Жолда күдікті қара джип көрдім, көрмедіңіздер ма? Көрген жоқпыз. Жолдың бойы толған полиция. Жарайды, жолдарыңыз болсын. Сау болыңыз. Кеттік. Сонда сіздер келген кезде мұнда ешкім болмады ма? Иә, шүрет айттық қой сізге. Ашуланбаңыз. Бізде ойнап жүрген жоқпыз. Мен де сіз сияқты мазасыздансам, сізге ұнайды ма? Ферманың иесімен сөйлесіп алайықшы. Сөйлесетін уақыт болады. Сержант, кемпірді алып келші. Енді сізде бізді түсінсеңізші. Біз бір адамды іздеп жүрміз. Оны теледидардан да көрсеткен. Ол осы жерде болу керек. Дулатов, Жомарт деген кісі емес пе? Кім? Қара джиппен жүреді. Танисыңдар ма, танымайсыңдар ма? Сіз кімді айтып тұрсыз? Қыз қайтыс болды. Атыс осы жерде болған сияқты. Қандай қыз? Не болды, сержант? Шықпайын дейді. Керек болса өзі келесің дейді. Қырсыз кемпір болды. Қайтыс болған қыздың есімі кім? Анел. Асқарова. Анел? Өзім танисың ба? Анел. Султанның хатшысы ғой. Султанның хатшысы. Осы үйдің есімен міндетті түрде сөйлесуіміз керек. Иә.
Не деген қатынсың, өзі аузыңнан сөз шығара алмады қой. Кетшер өш. Сен көз айынсың ба? Иә. Әне, бері жақындаш, көзімді көрейін. Жүрегің ақ, бейлің таза, мерімге толы екенсің. Сіз Ерке Бұланың қайда екен білесіз бе? Көз айымен сөйлесіп алыңызшы, үйге кірші. Жүр, отырайық. Бар шындықты білгің келе ме? Иә. Ерке Бұланды тапқанымызға көп болды. Менің Балтабай деген көмекшім темір жол маңынан ес түсі жатқан жерінен тауып алып, үйге алып келді. Неге бірден полицияға тапсырмадыңыздар? Сен әлі жассың ғой. Сондықтан сөйтіп айтып отырсың. Онда бәрін түсіндіріп айтыңызшы. Басы жара жерде адам бостан босқа жата ма? Сондықтан оны осы жерде қалдыруға тұра берді. Сосын неге үйге қайтпаған? Себебі есінен айырылып өткен ұмытып қалған. Түсіндікті. Содан ағасы келді. Екі кезде оқ қорадан табылды. Ал тапаншаны 10 метр жерге лақтырып жіберді. Саусақ іздерін алдың ба? Алуым керек пе еді? Ойнап тұратын уақытым жоқ. Мен де артық сұрақ естігім келмейді. Сен неғып тұрсың? Көлік кімнің атында екен білдің бе? Иә, білдім. Исаев Сұлтан Болатұлының атында екен. Істе тапсыра бер. Біз жұмысты бітірдік. Енді оны қайдан іздеп табамыз? Бәрі Райхан айтқандай болса, ол сен шын жақсы көрсе, сен өз ақ іздеп табылар. Мен оны да, Сұлтанды да ойымды. Сен ағасының істеген былықтарын білесің, соған бола неге ойымдайсың? Ол жақсы адам. Соншалықты өзгергеніне әлі сен алмай. Көзе, кешір, бірақ бұрғын сенің. Санжар. Сен түсінбейсің. Мүмкін. Саған демалу керек сияқты.
жақсылап демалшы. Жақсы, мен кеттім. Санжар. Рахмет саған. Жақсы. Қайда бара жатсың? Үйге. Бұнда жай келіп бедім. Іздеп келдім ата. Өзі қалыңдығы деп жүрсің ба? Қалыңдығым тауып қойғам қалада. Онда не іздеп келдім бедім? Өзімді. Дұрыс екен. Тәтті жемеуші едім. Бірақ мен бәрі бір тоқталым. Жақсы. Есіміңіз кім? Ғабит. Ғабит. Мұнда отырып, мені күттіңіз. Мен қазір келем. Сам бөтен адамдар жүр. Не болған айтып берш? Сен кеткелі көп нәрсе өзгертті, мен саған бәрін түсіндіріп берем. Жүр үйге кірейік. Жүр ғой. Болат ағай қайтыс болғаннан кейін Динара байдың жағдайы қатты нашарлап кетті. Мен анама баруым керек. Тұра тұр. Бәрібір сені онда кіргізбейді қазір. Қиын екен. Бір менде сонша жағымсыз жаңалық есту. Әкемнің өлімі. Анам ауруханада. Еркеш, сен осы уақытқа дейін қайда болдың? Бір жақсы адамдардың үйінде. Олар маған көмектесті.
өлімнен құтқарып қалды. Көп жақсылық жасады. Әрине, рахмет ол кісілерге. Сен бірақ сұлтанның сені қалай іздеген білсең ғой. Ол мен баяғыда тауып алған. Қалай? Ол мен жасырып жүрген және. Мүмкін емес. Сұлтан сені қалай жасырады? Мүмкін. Сен оны білмейсің. Тіпті сөздерінің өзі қандай еді. Бір ауыз сөзінен кез келген қыз еріп кететін. Бірнеше секундтың ішінде осы дүкеннің бүкіл ақшасын қалай тапсырып жібергенін өзім түсінбей қалдым. Не деген ақымақ едім. Өмірде ондай-ондай болып тұрады. Сол жағдайдан кейін мен жігіттермен танысуға мораторий жариялағанмын. Ал мен қарапайым жұмысшым. Қарапайым жұмысшы? Сол ғана ма? Иә. Динар апайдың қасында соңына дейін болдым. Бірақ сұлтан Динар апайды жындыханаға жатқызып тастады. Қайда? Жындыханаға? Ол жерге тапсыратындай менің анам не жасап қойған, а? Динар апай, сенің елесіңмен сөйлесіп, өзімен өзі оқшауланып кетті. Кіммен сөйлесіп? Енді сен табылмай қойдың. Динар апай уайымнан қан жұтты. Соңында есіне адасып, ойыншық сатып алып, сенің бала күнгі елесімен сөйлесіп кетті. Ох, құдайым. Мұндай жағдай қалай болуы мүмкін, және? Айтшы маған. Білмеймін. Мен маман емеспін. Бірақ осының бәрін өз көзіммен көрдім. Тапсам жанын шығарам. Сұлтанның қатысыған шығар бұл жерде. О, менің әкемнің өліміне кінәлі. Мен енді оны кешіре алмаймын. Кінәлісінес? Әкемді өлтірді. Анамды жындыханаға тапсырды. Үйімізді сатып жіберді. Ол бәріне жауап беру керек. Тоқташ, еркеші, мен түк түсінсем бермасын. Елеп кетті өзің? Мен кетім керек. Қайда барасың? Мен еліме қалай берсеңші? Еркеш, мен бір білетін. Сен ең алды мен анама керексің. Бұлай жасайық ертең. Ауруханаға барайық. Динар апай сенің аман есен екенді өз көзімен көрсін. Сонда бәрі жақсы болады. Ол кісіні мұнда алып келуге мүмкіндік туады. Қайда кетіп бара жатсың? Кетуім керек. Неге? Ертең ауруханаға барамыз деп едік қой. Барамыз әрине. Бірақ қазір көзайымды тауып алуым керек. Иә. Сосын үйге қайтып кел. Мен сен тағы да жоғалтып аламын деп қорқам. Рахмет саған және. Ертең міндетті түрде барамыз. Уәде бер. Жолың болсын. Рахмет. Хабарлап жүр. Жақсы. Thank you.